Теннистен Алматы Опен турнир мәресіне жетті. Жүлде қоры 1 миллион ақш долларын құраған жарыстың финалында Карин Хачанов пен канадалық Габриэль Диалло кездесіп, Хачанов 3 партияның қорытындысы бойынша басым түсті. Алдымен ресейлік тенниші бірінші сетте 6-2 есебімен алға шықса, екінші партияда ең жапырақ елден келген спортшы 7-5 нәтижесін тіркеді. Ал шешуші сетте Хачанов 6-3 есебімен жеңді. Токио Олимпиадасының күміс жүлдегері осылайша ATP турнирлер аясындағы 7-ші титулын қанжығасына байлады. Жалпы соңғы айда өткізген ойындарымның нәтижесі төмендеп кеткен еді. Алайда Алматыға келіп, үлкен бәсекеде жеңіске жеткеніме қуаныштымын. Жарыс жоғары деңгейде өтті. Ұйымдастырушыларға алғысым шексіз. Ал жұптық ойында Колумбиядан келген Николас Барентас пен тунистік Скандер Мансури дуэті үндістандық Ритвик Болипалли және отандасы Арджун Катхилермен кездесті. 1 сағат 43 минутқа жалғасқан тартысты матчта Болипалли және Катхилер жұбы 2-1 есебімен жеңді. Қорытынды есеп 6-3, 7-6 және тайбрейкте 14-12 есебі тіркелді. Осылайша бір апта бойы Алматы жұртшылығы ATP 250 турнирін тамашалауға мүмкіндік алды. Қызылорда облысының Жаңақорған ауданында қазақ күресінен еңбек ардагері Мәшбек Нәлібаевты еске түсіруге арналған дәстүрлі республикалық турнир аяқталды. Биыл бұл сынға еліміздің 10 аймағынан жас балуандар келді. 2005 жылдан бастау алған бұл турнир талай жастың томағасын сыпырып үлкен спортқа жол ашқан болатын. Қазақ күресінен Қазақстан барыстарының барлығы аталмыш турнирде кезінде өнер көрсеткен. Бұл ауылдық жердегі республикалық көлемдегі жалғыз байрақты бәсеке. Балуандарымыз осы жарысты күтеді, өйткені біздің болашақта Қазақстанға өз балуандарымызды тексеріп, болашақта Қазақстан чемпионатында жетістікке жетуге бірден бір бізге керек жарыс. Екі күнге созылған бозгілен бәсекесінің қорытындысына келетін болсақ, 55 және 60 келіде жамбылдықтар Айбатыр Мырзатов пен Нұрхат Исахановтар алтыннан алқа тағынса, 66 келіде шымкенттік Бағдат Оралбаев бірінші орын алды. Ал 72-78 және 90 келі салмақ дәрежелерінде тараздықтар Ерасыл Бағдаулет пен Темірлан Расмахан және Бейбарыс Нұғмандар үздік шықты. 84 келіде шымкенттік Бауыржан Шахислам, сонымен қатар астаналықтар Темірлан Ислам Шайықов пен Жасұлан Қалабаевтар бірінші орын алды. Ал ауыр салмақта тараздық Бейбарыс Нұғман алтыннан алқа тағынды. Пара жеңіл атлетикадан Қазақстан чемпионаты басталды. Дәстүрлі жарысқа еліміздің барлық өңірінен келген спортшылар бірнеше күн бойы жүлделі орындарды сарапқа салады. Осы орайда байрақты бәсекенің алғашқы жеңімпаздары анықталып жатыр. Мәселен, әйелдер арасында 100 метрге жүгіруден әр санатта Айсұлу Сүлейменова, Гүлбақыт Қайыржанова және Диана Булдаковалар алдына жан салмаса, ерлерде Рауан Базарбаев, Руслан Бегналиев және Нұрлы Қарымовтар үздік деп танылды. Бүгінгі бұл өткен, бүгін 100 метрлік жарыс болды. Мен протезбен жүгірдім, қарсыластарым 3 қарсыласым болды. Сонымен бірінші жүгіріп келдім. Найза лақтыру сайысында Алина Петухова, Динара Дайрабаева алтыннан алқа тақса, ерлерде Алтынбек Смағұлов, Руфат Хабибулин және Павел Сидарчуктер жүлдегерлер қатарынан көрінді. Отырып арбамен жарысу бәсекесінде Қарағандыдан келген Валерий Вадута кезекті мәрте Қазақстан чемпионатында. Қазақстан чемпионатына кезекті рет келдім. Негізі келген сайын басқа да аймақтардан қарсыластарым болса екен деймін. Алайда қатысушылар саны өте аз. Себебі мен отырған арбаның бағасы тым қымбат. Өз басым осы спортты жаныма серік еткеніме бірнеше жылдың жүзі болды. Еліміздегі спорт мектептерінің басым бөлігі алып шақыр Алматыда орналасқан, сондықтан бокстан өткен жасөспірімдер, жастар, ересектер арасындағы қала біріншілігіне қатысушылар саны өте көп болды. Жастар мен жасөспірімдер арасындағы әлемдік додаларда топ жарып жүрген боксшылар жетерлік. Алайда осында бокс әліппесімен сусындаған боксшыларымыздың дені ересектер сапына өткен соң өзге облыстарға ауысып кетіп жатады. Соңғы рет Алматы қаласының атынан сынға түсіп 2008 жылы әлем шыңын бағындырған Бақыт Сәрсекбаев қана екен. Содан бері ересектер арасында Олимпиада түгілі әлемдік додаларда жүлде алған былғар қолғап шеберлері шықпай келеді. Тіпті соңғы елшілік біріншілікте де тұғыр биігінен көрінер боксшы табылмады. Сондықтан федерация басшылығы осы олқылықтың орнын толтыру үшін ересек боксшыларға жағдай жасай бастады. Ол дағдарыс тоқтады, бұйыртса, өйткені бұл бір жағынан жаңағы спортшылардың айлығы ретінде Алматы қаласының бұрын спортшыларына төленетін айлық төмен болатын. Қазіргі таңда осы бір жыл болып қалды. Спорт басқармасының жаңа өзгеріс жасап, қалалық әкімдіктен спортшыларға төленетін айлық өсті. Ендігі таңда кеткен спортшылардың бәрі қайтып Алматыға оралып отыр десек болады.
Біріншілікке жастардан 131, ал ересектерден 62 боксшы қатысып, 4 күн бойы чемпионат жүлделерін сарапқа салды. Жеңімпаздар тікелей Қазақстан біріншілігіне қатысатындықтан әрбір кездесу тартысты өтті. Жастар арасында 54 келі салмақтың финалында Роман Кимді айқын басымдықпен жеңген Әділет Ерман чемпион болып қана қоймай, біріншіліктің ең үздік боксшысы атанды. Сондай-ақ Едіге Қартаубай, Әділ Асқанбай, Жәнәди Сілямбай, Аян Асанов, Ыдырыс Жандарбек сынды боксшылар да өз салмақтарында чемпион атанды. Жеңімпаздар 90-ның 2-сі мен 7-сі аралығында Ақтау қаласында өтетін Қазақстан чемпионатында қала намысын қорғайды. Бейтарап төрешілер шақырдық. 9 төреші ол жерде жаңағы Өзбекстаннан бар. Түркістан облысы, Шымкент қаласы, Алматы облысы, Жетісу облысы осы жақтардан біз барлық 9 төреші шақырып, әділ болсын деп, жақсы іріктеп алайық деген мақсатпен шақырып осы жерде жаңағы бокс ұйымдастырып жатырмыз. Биылғы ерекшелік біздің Алматы бокс федерациясы өте үлкен көмектер көрсетіп жатыр. Ересектер арасында Мерей Қарсақов 71 келі салмақтың үздігі атанды. Тартысты өткен финалда ол Дариуш Садикбурды 2-1 есебімен жеңді. 60 келі салмақта сынға түскен Сунат Қасымбаевтың да өнеріне мамандар жоғары баға берді. Финалда ол Әлшер Сәмекеновтан басым болды. Сондай-ақ Нұрлан Сапарбек, Әубәкір Махамбет, Ерлан Әділжан сынды боксшылар да өз салмақтарында чемпиондық тұғырға көтерілді. 71 келі салмақта Алматы қаласының чемпионы атандым. Алла қаласа Қазақстан чемпионатына қатысам. Осы финалда жекпе-жегім өте тартысты болды. Төрешілердің шешімімен жеңіске жеттім. 75 келі салмақта сынға түскен Саят Әшімов чемпионаттың үздік боксшысы атанды. Чемпиондар енді 90 айының 2-ші жартысында Астанада өтетін ересектер арасындағы Қазақстан чемпионатына қатысады. Ал жалпы есепте 9 алтын иеленген республикалық мамандандырылған балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің боксшылары командалық бірінші орынды иеленді. Алматыдан Әзиз Тастаев, Азамат Кенжетаев, Спорт Ревью. Тректегі велоспорттан Қазақстан құрамасының мүшесі Кирилл Курдиди Данияда өткен әлем чемпионатында үздік ондықтың қатарына енді. 1000 метрге іріктеу жарысында отандасымыз 7-ші орынмен әлем чемпионатының финалына жолдама алды. Шешуші кезеңде де Кирилл Курдиди іріктеудегі нәтижесін қайталап 7-ші орынға табан тіреді. Қазақстандық теннисші Зарина Диас Түркияда өткен ITF W50 санатындағы турнирдің жеңімпазы атанды. Дүниежүзілік рейтингіде 488-ші орында тұрған отандасымыз финалда Беларусь өкілімен шеберлік байқасты. Зарина бірінші сетте 6-0 есебімен жеңіліс тапқанымен қалған екі сетті 6-4, 6-3 есебімен өз пайдасына шешті. Осылайша, жарақатына байланысты 2 жыл бойы жарыстарға қатыса алмаған қазақстандық теннисші осы жылдағы алғашқы титулына қол жеткізді және осы жетістігінің арқасында Зарина әлемдік рейтингте 109 сатыға жоғары көтерілді. Астаналық Барыс бұйылғы маусымдағы кезекті сырт айдындағы матчтар сериясына жаңа бас бапкер Ғалым Мамбеталиевтің жетекшілігімен аттанды. Әрі команда құрамының басым бөлігін енді Қазақстан хоккей мектебінің тәрбиеленушілері құрайды. Барыс өткен аптада мұхиттың арғы жағынан және Ресейден келген бірқатар ойыншылармен келісім шартты үзді. Ғалым Мамбеталиев бастаған команданың алғашқы қарсыласы чемпионат көшбасшысы Локомотив болып, астаналық ұжым жеңіске қол жеткізе алмады. 1-3 елордалық клубтың бұл матчтағы жалғыз шайбасының авторы Алихан Асетов атанды. Бокстан Қазақстан ерлер құрамасы Аммандағы Азия чемпионатына дайындыққа кірісті. Сары құрлық бәсекесіне дайындықтың бірінші кезеңі Алматыдағы оқу-жаттығу жиындарынан басталды. Бұл кезең жалпы физикалық дайындық деңгейін арттыруға бағытталған. Оқу-жаттығу жиынына физикалық дайындықтан америкалық бапкер Кристофер Камачо шақыртылды. Ол Қазақстан ұлттық олимпиадалық комитетінің президенті Геннадий Головкиннің шақыртуымен келді. Шетелдік маман Қазақстан құрамасының бапкерлеріне көмектесіп, былғары қолғап шеберлерімізді құрлықтық біріншілікке дайындайды. Амандағы Азия чемпионаты 30 қараша мен 12 желтоқсан аралығында өтеді. Қызылорда облысының Машбек елді мекенінде мемлекет және қоғам қайраткері Бердібек Сапарбаевты еске түсіруге арналған үстел теннисінен аймақтық турнир өтті. Биыл болсын географиясы кеңейіп, көрші облыстардан да командалар келді. Бүгінгі таңда Қызылорда облысында 17 мыңнан аса адам осы спорт түрін серік етеді. Мемлекет басшысының жолдауына сәйкес бұқаралық спортты дамыту мақсатында Қызылорда қаласында биыл заманауи үстел теннисі кешені ел игілігіне берілді. Биылғы турнирге жалпы саны 180-нен аса спортшы қатысты. Солардың арасынан шымкенттік Тамирис Қосар жеңімпаз атанса, Хадиша Әлжанова мен Аяру Аязбаевалар жүлдегерлер қатарынан көрінді. Сондай-ақ Абылайхан Ермаханұлы мен Бағдаулет Балымбектер де жеңімпаз атанды. Сонымен қатар волейбол және кіші футболдан да жеңімпаздар мен жүлдегерлердің есімі белгілі болды. Винлайн букмекерлік компаниясы Қазақстандағы ресми букмекер.
Астана қаласында көкпардан әуесқойлар арасында жарыс өтті. Турнирге әр түрлі тала өкілдерінен құралған 4 команда қатысты. Басты мақсат ұлттық ойындарды кейінгі ұрпаққа насихаттау. Жыл өткен сайын спорттың бұл түріне қызығатын жастардың саны артып келеді. Рухты оятып, делебені қоздыратын дүбірлі додаға қалалық қырандар да құмар. Бұны әуесқой спортшылар арасында ұйымдастырылатын лигадан аңғаруға болады. Қаланың балалары осындай спортқа келіп, Қазақтың спортын дамыту үшін өзіміздің ұйымдастырып бастағанбыз. Бұл турнир өзіміздің негізі любительдер дейміз ғой, любительдердің арасында осы қаланың балалары өздері, осы қаланың балалары келіп көрсін, қатыссын, біз өзіміз күшін сынап көрсін дегендей. Финалға дейін қарсылас шақ келтірмеген ынтымақ құрамасы бас жүлдені Алаш командасымен сарапқа салды. Тартысты өткен финалдық кездесуде 1-2 есебі тіркелді. Ынтымақ жеңімпаз атанды. Ал Алаш құрамасы екінші орынға қанағат етті. Үздік үштікті Бестөбе командасы түйіндеді. Сезімді айтып жеткізу қиын, өте қуаныш. Бүгін енді мен жанұяммен келіп өзіме балет етті. Ол енді жанұяның алдында жеңіс жұлып алмасаң, онда ұят болады әрбір азаматқа. Құтты болсын, керемет жеңісіміз. Алға қазақ елі жасай берсін. Жарыс ұйымдастырушылардың сөзінше, турнир алдағы уақытта тек Астана қаласының деңгейінде емес, халықаралық дәрежеде өткізуді жоспарлап отыр. Сидней олимпиадасының чемпионы Ермахан Ибраимовтың жеке бапкері, Қазақстан Республикасына еңбегі сіңген жаттықтырушы Жәнібек Құлниязовтың жүлдесі үшін футбол турнирі өтті. Жарысқа Алматы облысының Жамбыл, Іле аудандарынан командалар келіп, жеңіс үшін аянбай тартысты ойын көрсетті. Ауыл командалары күні бойы жасыл алаңда жанкештілік танытып, жанкүйерлерге тамаша турнир тарту етті. Жарыстың басты мақсаты шалғай ауылдарда бұқаралық спортты дамыту. 70-ке жақындасам да жасым әлі ойнаймын. Бәріміз де сол көбірек футбол спортқа қатысайық. Мына қазіргі ойнап жатқан жігіттер, олар да кейбіреуі аға әке болып жүрген азаматтар, олар кішкентай жас балдарға, кішкентай балдарға үлгі болып спортқа қатысып, бәріміз де сол көбірек спортқа қатысайық. Осы турнирді айтсақ, ең күштілер жеңіске жетсін. Бұл бастама, бұйырса жалғастырамыз. Жарыс қорытындысы бойынша бас жүлдені Жамбыл ауданының Қазыбек командасы жеңіп алды. Күміс жүлдені Іле ауданына қарасты Ақши Күрті командасы иеленсе, жүлделі үшінші орынды жергілікті Қосөзен ауылының командасы түйіндеді. Турнирге журналистерден жасақталған қаламгер командасы да қатысып, тамаша ойын өрнегімен көпшіліктің көңілінен үлкен орын алды. Турнирдің үздік ойыншысына тиесілі марапат команданың көшбасшысы Мәулен Таңатаровқа бұйырды. Алматы облысынан Әзиз Тастаев, Мадияр Ермек, Спорт Ревью.